Сонда бұған дейін қайда жұмыс істедіңіз? Соңғы жұмыс орным әйелдерге арналған дағдарыс орталығы. Не қылған орталығы? Маскүнемдерге арналған ба? Жоға. Тұрмыстық зорлық-зомбылық көрген әйелдерге арналған орталық қой. Сонда онда немен айналыстыңдар? Менің міндетім мұндай жағдайда әйелдерге не істеу керегін айту. Ал сонда не істеу керек? Ондай қатыгез еркекке көнбей, үйден кету керек. Әй, айналайын, бала шағаның қамы не болмақ? Әйелдердің көбі күйеу балаларын тартып алады, немесе баспанасыз қаламыз деп қорқады. Ал біз оларға уақытша баспана береміз, жан жақты көмектесеміз. Жоқ, енді ол түсінікті. Бұл орталықтан кейін әйелдер қайда барады сонда? Бұл менің жұмысқа қандай қатысы бар? Ешқандай қатысы жоқ. Жұмысқа келетін болсақ, бізде бос орын жоқ. Кешіріңіз, мына жерде пошташы керек деп жазылып тұр ғой. Ол ескі хабарландыру ғой. Маликаға неше рет айттым, ана хабарландыруды ауыстыр деп. Қысқасы жағдай болса. Түсіністікпен қараңыз. Басқа сұрағыңыз бар ма? Жоқ. Сау болыңыз. Сау. Нағыз несімен ұмай қалды? Ой, көрініп тұр ғой, қаладан келген. Ерке Шолжан қолынан түк те келмейді. Әйелдерге байларынан қашуға көмектесем дейді. Ақымақ. Одан да еркектер маған емес, соған көңіл аударып кетеді деп қорқатынды мойындасаңшы. Малика, басты қатырма. Өзің көр енді. Мен жақын арада кетем. Жалғыз қаласың.